Ә, жындардың ә, қай жерді мекендейді деген кезде ғалымдар айтады екен олар көбінесе әлемнің кез келген бұрышында өмір сүре береді ең жиі мекендейтін жерлері шөл дала қираған адамдар көп бармайтын орындар ә, жаңағы қоқыстар монша қабір дәретхана ә, ең жердің жаңағы тесік үңгірлер ә, ә, кейбір адамдар болады ғой бір моланың басында жатып ұйықтапты да жынды болып қалыпты деген сияқты болады ғой ә. сол себепті де пайғамбарымыз моншада қабірде намаз оқуға тыйым салған екен тіпті ә, жындардың адамдарға көп зиян тигізуі мүмкін болғандықтан жаңағы базарлардан алыс үйлер ең жақсы үйлер деп пайғамбарсалам айтқан екен ә, базарларда пайғамбар аам айтады ә, шайтанның ұрыс алаңы ә, мүмкін болатын болса базарға кеш барыңдар да ең соңғы болып қайтпаңдар деген екен ә, ә, тура сол сияқты шайтан адамдар ұрпақтарының үйінде мекен ете береді екен адамның үйіне егер кім деген үйге кіргенде жаңаы бисмил деген дұғаны айтпаса алланың атымен кірдік алла атымен шықтық оған тәуекел еттік деп жаңағы айтпаса онда шайтандар бізгін біздің үйге бізге қонатын жер бар деп айтып сол адамның сол үйге кіргендегі дұғаны айтпаған үйін сол күні жындар мекендей береді деген тамағын іше деген сияқты енді келесі сұрақ хоснидн ә, ұстаз ә, жын адамның ішіне қандай мақсатпен кіруі мүмкін мысалға не үшін кіреді деген сұрақ туады ғой мысалы жарайды жаңағы айтып кіреді немесе кірмейді деген де пікірлер бар екен мысалы енді кіретін болса онда не үшін кіреді немесе не үшін адамды мазалай, не мақсат бұл сұраққа яғни алдымен қандай адамдарға жақындайды деген мағынаны айтатын болсақ сосын мақсаты не иә соған көшсек алдымен яғни алла субхана тағала өзі құранда бірнеше аяттарда соның ішінде бағана шуара сүресінде де алла субхан тағала былай деп бізге хабар береді яғни алла субхан тағала мен хабар берейін ба дейді сендерге шайтандардың кімдерге түсетінін дейді түсетіні жайлы яғни жақындауы бағанағы кіру болса кіруі жайлы мысалы тиюі жайлы жалпы зиян жеткізуі жақындауы сол шайтандардың ыы ә, жалпылама алла тағала хабар береін дейді не олар сондай бір өтірік сондай суайт болған сондай күнәр иә қатты, қатты күнәға батқан адамдар әртүрлі күнәлармен банағы сондай қатты күнәһар дәрежесіне жеткен ә, жала жабушылар жалпы сондай күнәһар пенделерге түседі дейді солар әсімің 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 ә, яғни ы ол сол күнәһар адамдар ол шайтандар тыңдайды дейді ма сыбырлауы болсын азғыруы болсын толықтай алшылар иә қаншама күнә қанша көбейсе адамда соншалықты яғни шайтанға жақынды. жақын болады екен жалпы иә күнә аз болуына байланысты яғни алыстауы деген мәселе да сол сияқты яғни алла тағала нақты бұл жерде хабар беріп жотқаны күнәһарлар енді жалпы екіге бөлінеді жалпы яғни күнәһар деп алла субхан тағала мысалы мысалы пасықтар жайлы яғни күнәні жасайтындарды мысалы аллах тағала бұл яғни жалпы күнәһарларды екіге бөлу мәселесі иманнан жұрдай болған күнәһарлар болады да яғни иманы жоқ күнәһарлар болады яғни имансыздар деп аталады екінші мұсылман бірақ та күнәһар мұсылман м енді иә алла субан тағала осындай күнәһарларға жалпы айтты күнәһарларға шайтанның жақындауы соларға септігін тигізуі бана азғыруы сол жол ашылуы жайлы алла субхан тағала екінші бана аяттарда да алла субхан тағала айтады яғни бұл аят бірінші құран оқылуға байланысты үкімі басталады егер де құран оқитын болсаң бастардан алдын шайтанның жамандығынан аллаға сыйын деп алла субханал тағала пайғамбарымыз саху аа әмір етеді бұйырады бұл жалпы ны әрбір мұсылман адам яғни құран оқудан алдын бастардан алдын яғни ауу билляхи мин шайтани ражим деп бастауы сосын жалғасында алла иннаху убі яғни бұл шайтанның жалпы жын шайтандардың бағанағы билігі бағанағы дәрмені дейді ғой билігі иман келтіргендерге және аллаға сүйенген яғни тәуекелшілерге жүрмейді дейді өтпейді дейді олардың биліктері ни жақындалмайды деген сөз ғой зияны аллаға арқа сүйегендер иман келтіруі бірінші шарты яғни мұсылман болуы иманды болуы пенденің екінші шарты аллаға сүйену яғни алланы баған айтқандай сүйенші ету өзіне пана тұтуы сосын жалғасында енді кімдерге оның несі билігі жүретіні жайлы да артынан хабарлады алла субхан тағала айтады яғни yani, оның билігі оны дос тұтқандарға жүреді дейді <рисан> яни дос тұту қалай мысалы біз аллах сақтасын пенде өтірікті біле тұра өтірік айтса мысалы күнә заттарды жеп ә, ішуге байланысты қаншама нәрселерді аллах тағала тыйым салды ол күнә екенін яғни жеу ішуге болмайтынын біле тұра соны жеуі ішеуі ішуі мысалы ол нәрсе шайтанды дос тұту деп айтылады м mm. шайтанға жақындауы өзінің амалымен yeah. өзінің себебімен яғни өзінің яғни yeah. соны істемей істемесе ол аллаға жақындайды да иә иә оны істесе шайтанға жақындайды а yeah, он yeah. дос тұтады деген сөз ғой иә yeah. иә сол себептен ыы бағанағы шайтанның себебімен яғни аллаға серік қосатын жағдайға жеткен яғни муриктар яғни серік қосушылар соларға ықпалы жүреді ықпалы жүреді дейді олардың бәрекелді